Армысыздар достар, менің есімім Нұрбол Өнерхан, азаматтық белсендімін. Осы видеомен бөлісіп, лайк басып, комментарий жазуларыңызды сұраймын. Себебі мен қазір миллиондаған азаматтардың өмірін өзгертетін маңызды мәселелерді көтергім келіп отыр. Біріншіден, Назарбаев Тоқаевтың авторитарлық диктаторлық жүйесі дегеніміз не? Екіншіден, билікке оппозиция келсе, қандай өзгерістер болады? Үшіншіден, өзгеріс қашан болады? Бірден айтып өткім келіп отыр, елді 30 жылдан астам Назарбаев пен Тоқаевтың басқаруы халықтың үнсіздігімен жүзеге асқан болатын. Себебі халық саясатқа араласқан жоқ, өзінің талаптарын жаппай айтқан жоқ, және Назарбаев өзіне керек заңдарды, халыққа тиімсіз заңдарды қабылдағанда ешқандай наразылық білдірген жоқ. Осының арқасында диктаторлық жүйе құрылған болатын. Авторитарлық диктаторлық жүйе дегеніміздің өзі заң шығарушы, атқарушы, сот билігінің бір адамның қолында шоғырлануы. 95 жылы Назарбаев парламентті таратып, заң шығарушы органды басып алды, және өзінің билігін күшейтіп, қазіргі авторитарлық диктаторлық жүйенің негізін қалаған болатын. Және өзінің орнына Тоқаев тағайындады. Ал енді осының бәрін өзгерту халықтың өзінің қолында. Қазақстанда 20 миллион халық тұрады. Өзінің қолынан іс-әрекет келетін 10 миллионнан астам адам бар. Ал бізге өзгеріс жасау үшін 500 мың адам жеткілікті. Жалпы кез келген елде ғылыми дәлелденген 3,5% халық әрекет ететін болса, ол өзінің талаптарын орындатып, ұлы өзгерістерге қол жеткізе алады. Бұл ғылыми дәлелденген дерек. Сондықтан бұл жерде сұрақ халыққа. Неге олар Назарбаевты 30 жыл бойы төзді, неге талап қоя алмады? Біздің бай мемлекет екенін білді, Назарбаевтың диктатура орнатып жатқанын білді, керексіз заңдар қабылдап жатқанын білді, бірақ ешқандай талап айтқан жоқ. Қазақстанда қазірдің өзінде ең төменгі жалақы 85 мың теңге, бірақ біз көшелерден халықты жалақыны, орташа жалақыны 500 мың теңге қылсын, экспорттық кәсіпорындарда жалақыны 1 миллион теңге қылсын деген талаптарды естіп жатқан жоқпыз. Ал үкіметте осындай жалақыларды қоятын мүмкіндігі бар. Өздеріңіз білетіндей, Қазақстан бай мемлекет. Ал олар керісінше НДС-ті көтерейін деп жатыр. Қосымша құн салығын көтеріп, 12-ден 16%-ға дейін жеткізіп, халықты одан айын жағдайын қиындатып, штрафтарын салып, онсыз да күн нәрін көріп отқан халықты қинап отыр. Бірақ осыған басты кінәлі адам азаматтардың өзі. Конституция құқықтарын білмейді, талап ете алмайды. Осының арқасында жүйе осыны пайдаланып отыр. Осыны саналы түрде түсіну керек. Ал егер билікке оппозиция келетін болса, мысалы Алға Қазақстан партиясы парламентке өтетін болса, ол халықтың жаппай қолдауының арқасында ғана жүзеге асатын мәселе. Онда ол ең бірінші кезекте өзінің бағдарламасын жүзеге асыратын болады. Өз кезегінде саяси экономикалық бағдарламаның жүзеге асуы халықтың жағдайын жақсаруына алып келеді. Жалақылардың көтерілуі, жолдардың салынуы, саяси экономикалық бағдарламаның жүзеге асыруы. Бізде жоғары білімді мамандар да бар, қаржы да жеткілікті, бұны аз уақытта жүзеге асыруға болады. Жылда қайталана беретін елді мекендердің су басуы, мына біздің бірлік мәселесінде көпір мәселесі бар. Бұның барлығын шешу ешқандай қиындық тудырмайды. Басты кедергі қазіргі жүйе. Ол өзінің қолынан түк келмейтінін баяғыда дәлелдеген. Бірақ менің түсінбейтінім, халық не себепті осы жүйені төзіп, шыдап отыр. Ойлап қарасаңыз, жүйе дегенде бұны жасап отқан Назарбаев пен Тоқаев. Ал олардың билігін қорғап отқан мыңдаған полиция, сот, КНБ, прокуратура бар. Бірақ барлығын қосқанда олардың саны аз. Ал Қазақстанда 20 миллион халық тұрады. Сондықтан сұрақ оларға емес, сұрақ халыққа болу керек. Неге бай мемлекетте кедей өмір сүріп жатырмыз? Не себепті біз Назарбаев пен Тоқаевтан талап ете алмай отырмыз? Не себепті біз депутаттардан талап ете алмай отырмыз? Не себепті біз орташа жалақыны 500 мың теңге деп талап етпейміз? Неге оппозицияны қолдамай жатыр? Неге азаматтық белсенділерді қолдамай жатыр? Неге сотына бармайды? Неге қаржылай қолдау жасамайды? Сұрақтар өте көп. Мен түсінбейтін мәселелерді өте көп. Қазіргі жағдайымыз өте масқара, ұят жағдай. Миллиондаған халық, азаматтар жүріп, кеше ұлы мемлекет құрған азаматтар, бүгінгі біз халық, бұрынғы ұлы мемлекет құрған халықтың тікелей ұрпағымыз, сөйтіп қазір екі шалға бағынып, бай мемлекетте кедей өмір сүріп жатырмыз. Бұл түсінген адамға өте масқара жағдай, ұят жағдай.
Сондықтан намысы бар азаматтар оянып, осыны саналы түрде түсініп, оппозицияны жаппай қолдап, өзінің үлесін қосу керек. Бізде ең жақсы жаңалық осы, бізде оппозиция бар. Ол қазіргі жүйені жеңудің жолын нақты білеміз. Ең бастысы халық бізді жаппай қолдап, әрекет жасаса, біз аз уақытта ұлы өзгерістерге қол жеткізетін боламыз.